Шымкент қаласының Бозарық кольцевойы. Бүгін 5 қазан 2020 жыл. Сағат әбеткі 1:20. 13:20 яғни. Мына жерде жол патрульдік полиция қызметкерлері көлік құралын тоқтатып, бір қара BMW-ны тоқтатқан. Соның ішінде сөйлесіп отыр. Сөйлесіп шықты ма, маскалары жоқ. Ау, шетке қойсаңызшы. Не келісіп жатсыздар? Оның маскасы жоқ. Сосы протокол толтырды ма, не алды деп. Сейчас я. Номерін түсіндім бұл бұл. Құдай біле қақсан болған. Жоқ, айқы. Жо, брат, хаттама толтырды ма? Е? Неге? Хаттама толтырмады ма не? Ремен үшін, ремен тақпай жүрсің ба? Міне біздің жол патрульдік полиция қызметкерлер. Ассаламу алейкум. Жігіттер қалайсыздар? Жақсы. Амансыздар ма? Отбасы бар ма? Жо, ремен тақпай жүрген бе екен? Негізі алдындағы тонировкасын не қылдыңдар? Өлшедіңдер ма? Танировың не қос, одан кейін сіздер тоқтатыңдар. Қызметтер, қызметтік куәлігіңіз. Наны жібермей тұрыңызшы, жібермей тұрыңыз. Не сізген сөйлесеңіз. Лейтенант полиция Мұратов, Дәурен, Макыпович, инспектор службы, патрульдік полиция, полковник. 22, жүзіңіз келіп тұр. Көлік құралында отырып, масканы шешуге тыйым салады, білесіз қой, ә? Қызметтік барысында сіз маскасыз отырдыңыз да қазір? Иегіңізге қойып қойғансыз да бүйтіп? Жоқ, бетім жауып тұр, бетім жауып. Жоқ, мен енді видеода көресіз ертең YouTube-тан, жақсы? Ана алдындағы тонировкасын өлшеңізші. Бар ма нелеріңіз, манометр өлшейді? Онда манометр жоқ бізде қазір. Алдыртыңыз. Мынау тонировканың екенін явный көрініп тұр ғой. Сіз неге ремен тақпай жүрген қалай анықтады? Ремен тақпай жатқаныңыз емес пе? Жоқ, енді мынау қазір сізге тонировканың аппаратын өлшеп хаттамасын жазып жіберді. Қарасаңызшы, братан, қазір бұлар келді маған. Бұлар маған келді тонировка деді. Көрді де, тонировка жоқ екен де. Мынаны көрді, иә? Иә. Завод үстіне қойды деп. Сөйтіп содан кейін маған айтты, сен ремен таққан жоқсың деді. Ремен тақпағаның рас па еді? Рас. Оны қалай көрді олар? Ремен тақпағанын көрсетті ма видеодан дәлел? Жоқ, дәлел көрсетті. Видео көрсетпеді ма? Әкімшілік бұзушылық кодексінің 31-ші бабы бар, соған сәйкес сізге дәлелдеу керек. Дұрыс па видеоны? Дәлелдеді ма? Дәлелдеді. Кет, түсіңіз, дәлелдетіңіз. Құжаттарыңызды алып түсіңіз. Дәлел бар ма бағанағы видеосын? Жоқ. Көрсетіңіз. А, көрсетпеді деп тұр ғой? Жоқ, көрсетпеді. Көрсетпеді. Жоқ, ол жерде жоқ қой тонировка? Ол жерде жоқ. Лобовой тонированный? Лобовойда 15-тік тұр. Мен өзім тонировкамен айналсам, білем қайсысы қандай екен. Тонировкамен? Тонировка құрасы ба? Сіз жаңа көрсеттім деп атсыз ғой полиция, иә? Бұл кісі көрсетпеді дейді. Жүргізуші мырза. Қауіпсіздік белдігін тақпаған дәлелін көрсетіп жіберіңіздерші. Негізі тонировка бола тоқтаттыңыздар ғой. Дұрыс па? Мен сізге айтып тұрмын ғой, мен бұны қауіпсіздік белдігіне тағып түсіндіріп өзім. Жоқ, бірақ тонировка бола тоқтаттыңыздар ма? Жоқ, тонировка тоқтаттым. Ондай жайлы айттым ба? Сен жаңа тонировка бола тоқтаттырдың ба? Бірінші келді тонировка көрді. Кейін ремонт айтты. Енді ремонт деді, иә? Мына инспектор өзінің көзі қазір екі сөз сөйлеп тұр. Бұл кісінің өзі шындықты айтып тұр. Енді сізге қазір дәлелдейді. Қауіпсіздік белдігін тақпағанша, егер дәлел жоқ болатын болса, действительно тоқтатқан жайлы тонировкамен тоқтатты ғой. Лобовойыңызда тонировкаға оформить етеді, түсіндіңіз ба? Олай сыбайластық болмайды. Мен білмеймін қазір сіздер көлік құралының ішінде не істегендеріңіз. Бір айналып өтіп түсіріп кеттім, үйкеңіз ішінде отырдыңыздар. Екінші рет айналып келе жатыр едім, сен түстің машинадан, түсіндіңіз ба? Қазір мен антикорлар шақырамын. Звондай берейік. Арман, антикорға келсін, дәлелдесін.
группаны чағырш, мына кісі бізді угрожать етіп жатыр ма, бірге ғой деп отыр. Угрожать етіп жатыр деп. Айтсаңыз. Не, менің қызметіме ембаңыз. Жоқ, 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 ана тонировкасына қорқып. Мен афорын сетемей, мо тонировка, менде тоник аппараты жоқ. Анау мегра тауар ма, қандай? Мегра тауар ма, не? Бір тонировканың өлшейтін аппарат алдың да? Оның даже Шымкент қаласына. Біраз істемейтін болды. Енді қалай анықтаймыз? Бұрадан сізден бір сұрақ қойсам болады ма? Аха. Ременге бір дүпежене бар ма, жоқ па? Жоқ, ременге жоқ. Сындырып айтсам сол. Иә, дұрыс. Отапа. Жылдамдатып өтеміз. Мен қызметіме өтініш араласпаңызшы, әкімшілік хаттамасын толтырып. Жоқ, жоқ, тонировкасына толтырсаңызшы енді. Толтырып толтырмайсыз ба? Тонировкасына мен оны автокөлік тексеретін аппаратым жоқ. Көлік құралының ішінде не істедіңіздер? Мына көлік құралының ішінде жазып бердім. Хаттаманы мынандай погодада сыртта жазуға тиіссіз, дұрыс па? Мына көлік құралының қасына келіп жазуға тиіссіз. Сіздің көлік құралыңызға мінуге тыйым салады. Түсіндіңіз ба? Мен угрожать етіп отырған жоқпын. Просто бәлкім болған шығар дедім да. А, бәлкім болмай, ой хаттамасын жазып бердім. Бұл сайтта маған ескерту бар дейді. Бір кісіге түсіндіре алмай қойдым, ескерту жоқ деп. Жоқ, қауіпсіздікке ескерту жоқ. Вы протокол составили, не? Да. Составили. И какая санкция предусмотрена? Смотри. Санкция какая? Қауіпсіздік белдігіне ғой. Предупреждение? Жоқ, штраф. Штраф бердіңіз ба? Да, штраф. Бірақ айтады, бірақ штраф қанша болады ременге? 5000 РП. А, 7000 керек десең, 6300 теңге. 945 теңге. А зачем вы его посадили в служебный автомобиль? Мен енді хаттама толтыратын мүмкіншілігінің ішінде ғой, хаттамасын толтырып бердім. Бұл енді погода составлять етпей тұрған шығар. Қалай, неге? Не, қар жауып тұр ма, жауын жауып тұр ма? Инспектор, бағана жауды десе. Сіздің қызметтік куәлігіңіз сөйтіп болмай, төс белгіңіз даласын сыртқа шығарып қойсаңыз. Болка шығарып қойсаңыз. Сұрақтарыңыз бар ма? Вообще вот этот прибор, который... Лейтенант Мукашев, Нурбол, Ерланұлы, жүзіңіз келіп тұр, әдемі. Келіп тұр ма? Жылы бәрі жоқ келіп тұр. Жоқ, тонировка не работает. Тонировка не работает. Тонировка не ма? Жоқ, тонировка болған, көрген жағдайда, чтобы тонировка... Қазір қараңыз, біз тонировкаға бола тоқтатпадық дейді. Тоқтатып. Ана кісі тонировкаға бола тоқтатты дейді. Тексерді дейді, тексерді дейді. Менің есімсің ол? Менің есім Асхат болады. Асекеде, мысалы үшін, мен оны бірінші көйтті, ременде тоқтаттым. Одан кейін, мынау, тонировка біз көрінді ғой. Тонировкамен де біз сұрадым бұл кісіден. Тонировкамен деп, көрдік, заводқа деп. Неге ремен тақпас берген? Ремен деді, барлығы тақпай жүр деп, мен не үшін тағам деп. Бәрі сөйтіп айттым. Мына жетонымда тұр менің. Одан кейін келіп, мынамасын жазып берді. Жетонды берсеңіздер, сол YouTube-қа бәрін бірге қосып шығаратын едік. Или Ералы Жұмаханбетовтен алайын ба? Нені? Жетонды мен сізге әзірге видеосын бере алмаймын ғой. Жоқ, Ералы Жұмаханбетовке запрос жасап аламын. Жоқ, видеос, жетонды бар ғой. Не қыласыз? Біздің облгайға Бұхарбаев бар, сол кісіге жолдасаңыз письмамен, сол кісі сізге жіберіп береді видеосын. Бірақ сіздердің министрлеріңіз бар ғой, Ерлан Тұрғынбаевтың шығарған приказы бойынша. Көлік құралының ішінде хаттама толтыруға тыйым салынатынын білесіз ғой, иә? Жеке тұлғаны жүргізушілерді мінгізуге тыйым салынатынын білесіз ғой, иә? Неге салдыңыз? Неге мінгіздіңіз? Неге автокөлікке? Иә. Автокөлікке мен айтып отырмын ғой, хаттамасын жазып жібердім. Жоқ, дұрыс қой, хаттама жазсын, басқа жазсын. Вот вы сами говорите, что ознакомленность приказа. Ол неге, бұл бірінші тоқтатқан сияқты ремен болды. Вот почему тонировка бола тоқтатты. Жоқ, тонировка ременге тоқтатты. Одан кейін мен барып анықтау барасың да, көріп тұр ғой өзіңізге де, былай көріп тұр. Ол тонировка. Мен бұдан келесі сапар бетті тапсырыңыз ба, жүргізуші мырза? Тағып жүріңіз. Тонировка ма, тонировка көрсетіп тұрсыз ба? Тексердім ба? Тонировка емес, сіз айтсыз заводский деп. Сөйтіп айтты. Аға, бұл кісінің хаттама толтырмағаны қажет. Негізі бірақ заңсыз жүрсіз, білесіз ба? Мына ана тонировканы атсаңыз, көлік құралы кімдікі? Сіз өзіңіздің атыңызға тіркелген ба, бекітілген ба? Негізі мынау тонировка, білесіз ба, иә? Бірақ бұл заводской болған қанша рет тоқтатты. Сертификат бар ма? Сертификат жоқ. Рұқсатыңыз бар ма? Жақсы. Встречай YouTube.